Сәлем достар. Біз бүгін осындай табақтың астына қоятын, чайниктің астына қойға болатын осындай подставкалар жасайтын боламыз. Бүгін не болмаса стульчиктің үстіне төсеп қойға болатын сидушка деп айтамыз, кез келген нәрсеге қолдануға болатын осындай бір керемет дүние жасайтын боламыз. Бүгін мен мына өзімнің қолданып жүрген подставкам, бұл кәдімгі табақтың астына қойып жүрген подставкам. Бұны мен артылған жіптерден тоқыдым. Тоқымадан артылған жіптерден тоқып шыққан болатымын, осыны көрсету үшін. Және де мен сіздерге мынаны да тоқып қазір кеше мынаны сіздерге көрсету үшін осылай тоқыдым. Яғни түстерін әртүрлі қылып істесеңіздер де, бір түспен істесеңіздер де, енді оның барлығы өздеріңіздің фантазияларыңызға байланысты. Одан кейін мынандай чайниктің астына қоятын өзімнің қолданып жүргендерім. Бұл енді осыны осыны көрсетіп отырған себебім, мұнда әртүрлі түспен тоқылып тұр. Сіздерге көрсеткенге ыңғайлы болсын деп, мен осыны сіздерге көрсетіп отырып тоқиын деп, осыны алып отырмын қазір. Сонымен бастаймыз. Ол үшін бізге кез келген жіп керек болады. Бір түрлі түс болсын, или әртүрлі түстен болсын, осындай кез келген жіптерді алсаңыздар болады. Карачаевский деп айтып жатамыз, арзан, ең арзан жіптер. Сосын осындай сол карачаевский жіптерді осылай жеке-жеке бөліп де сатады. Осылай 200-300 теңгенің көлемде тұрады базарларда. Осылай алсаңыздар да болады. Болмаса карачаевский менде қолымда жоқ, ол кәдімгі үлкен бума жіп болады. Оны өздеріңіз осылай домалатып алып алсаңыздар да болады. Ол да бір где-то 800-900 теңге болады, бірақ ол көп болады. Мына жерде граммы аз болғандықтан арзанға сатылады. Осылай әртүрлі түсінен арнайы уже бөліп дайындалып қойған алсаңыздар да болады. Не болмаса тоқып жүрген болсаңыздар, артылған жіптен де осылай тоқып алуларыңызға болады. Сонымен бастаймыз. Мен қазір кез келген жіпті алайын. Мынау көріне ма қазір тоқысам? Сонымен мен қазір енді мына қызыл түсінен бастап тоқиық. Мынаны ары қойып қояйын. Қазір көрсетіп отырамын, қай кезде не тоқу керек екенін. Енді менде алдында бірінші сабағымда осылай крючокты қалай, ілмектерді қалай ілу керек екенін көрсетілген. Қазір ссылка шығады, сол ссылкаға кіріп қарап көрсеңіздер де болады. Бірақ мен қазір сіздерге басынан бастап қалай тоқу керек екенін көрсетемін. Жалпы бұл мынандай подставкаларды тоқи алмайтын адамдарда тоқып кетуге болады, себебі өте оңай тоқылады. Сондықтан видеоның соңына дейін қараңыздар. Сонымен біз мынау жібімізді аламыз. Қысқа жіпті осылай қолға алақанымызға ұстап тұрып, мынау ұзын жібімізді, яғни жұмыс жібімізді ұстап тұрамыз да, міне осы қысқа жіптің үстінен былай жібереміз. Сөйтіп мен крючок 4-5 крючок алдым. Сіздер өздеріңіздің жіптің қалыңдығына байланысты аласыздар. Менікі кішкене қалыңдау болғандықтан 4,5 крючок алдым. Енді ары қарай тоқимыз. Осы крючогымызды аламыз да, мына жіптің ортасынан кіргізіп, мына тұрған ұзын жұмыс жібін тартып аламыз. Сол кезде бізде осындай шеңбер пайда болатын мына. Бұл шеңбер бізде кішірейіп үлкейеді. Мына қысқа жіпті тартқан кезде, оны қазір жұмыс барысында көрсетемін. Енді мына шеңберді біз бекітіп алайық. Бірінші бір ілмек іліп аламыз. Ары қарай. Бізде бір ілмек ілінді, Енді ары қарай. Екінші ілмек. Тағы да үшінші ілмек тілеміз. Біз ең біріншіде осылай 3 ілмек ілдік. Қазір ары қарай не екенін түсінесіздер. 3 ілмек ілеміз. Осындай ауа ілмегін, осылай накид деп айтады. Қос ілмек деп те айтады, петляс накидым деп айтады ғой. Қос ілмек деп айтылады. Осылай накид жасап аласыздар. Яғни крючоктың үстіне осылай жіпті қойып, енді осы мына шеңбердің ішіне біз ілмектерді тоқитын боламыз. Яғни осы ілмекке біз 12 ілмек тоқып аламыз. Қалай екенін қараңыздар. Осыны тоқимыз. Қос ілмек деп айтады, яғни міне. Бізде қайтадан бастап көрсетейін сіздерге. Мынаны бір жіпті былай іліп аламыз, накид салып аламыз осылай. Одан кейін мына кругқа апарамыз да, мына жұмыс жібін былай тартып аламыз. Сол кезде бізде бір ілмек, екі ілмек, осыны қос ілмек деп айтады. Яғни
накидпен тоқылатын ілмектердің барлығын қос ілмек деп айтылады. Енді осылай ары қарай біз бір ілмек ауа ілмегін тоқимыз. Мына жерде бізде 3 ілмек тоқыдық қой, соның үшіншісі бізде ауа ілмегі болып саналады. Мына жерде ауа ілмегін өзіміз тоқимыз. Ары қарай накид, мынаны кішкене арасы былай ашылып тұрған кезде біріктіріп отырыңыздар, өздеріңізге ыңғайлы болады. Үлкен болып кетсе, мынау қысқа жіпті тартып отырсаңыздар, тартылады. Ары қарай накид, 1, 2 болады. Сонда бізде қос ілмек болып саналады. Ары қарай мен санамаймын, қос ілмек болып саналады. Осы накидпен тоқылған ілмектердің барлығын қос ілмек деп айтады. Ары қарай ауа ілмегі, бір ауа ілмегін іліп аламын. Бұл ауа ілмегі не үшін керек? Қазір мен сіздерге бұлай көрсетейін. Мына жерде, мына тоқымада барлығы мына арасында қараңыздар, тесіктер тұр ғой, осы тесіктерге әр ілмектің барлығы осы тесіктерге тоқылған. Яғни бізге мына ауа ілмегін тоқығанымыздың себебі осылай бізге тесік пайда болу керек. Міне осылай тесіктер шығу үшін біз бір ауа ілмегін іліп алып отыруымыз керек, ұмытпай. Ары қарай накид, тағы да накидпен қос ілмек тоқып аламыз. Бір қос ілмек накидпен тоқимыз ғой, міндетті түрде ауа ілмегін ұмытпаңыздар. Дәл осылай бізге 12 ілмек керек. Ауа ілмегі 1, 2, 3, 4, 5. Ары қарай накид, 6. Ауа ілмегін міндетті түрде ұмытпаймыз. 7. Ауа ілмегі. Әр ілмектің ортасында ауа ілмегін. 8. Ауа ілмегі. 9. 10. 11. Тоқтан санап алайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Соңғы ілмек білеміз. Ауа ілмегі. Соңғы 12-ші ілмекті ілдік. Осы соңғы 12-ші ілмек тоқып болғаннан кейін де ауа ілмегін ілуді ұмытпаймыз. Енді біз мына тұрған қысқа ілмекті тартамыз. Сол кезде мынау ортасындағы тесігіміз бізде жабылады. Мына тесікті осы қысқа жіпті тарту арқылы жауып тастаймыз. Енді мынаны бірінші круг, яғни шеңберімізді, бірінші рядымызды бітіреміз. Ол үшін біз үшінші 1, 2, 3 ілмек ілдік қой. Сол 3 ілмектің үшіншісіне, ең бірінші іліп алған 3 ілмектің ең бірінші үшіншісіне осылай крючогымызды апарып, мынау тұрған ілмегімізді шығарамыз. Енді біз жұмысты әр мынау тесіктерден бастайтын боламыз. Сол үшін біз мына жерден аяқтап тұрмыз, яғни тесікке әкелу үшін осы тесікке крючокты кіргізіп, мынау жұмыс жібін тартып аламыз, және мына тұрған ілмектің ортасынан өткізіп жібереміз. Ілмек қылып тоқымаймыз, ортасынан өткіземіз. Сол кезде бізде бірінші ряд осылай тоқып болды. Енді біз ары қарай екінші рядты тоқуымыз керек. Ол үшін біз 1, 2 ілмек тоқып аламыз. Ары қарай накид. Дәл осы жаңа бастаған жерге тағы да бір осы накидпен қос ілмекті тоқып аламыз, яғни 2 ілмек болды. Бізде мына жерде қараңыздар, бірінші рядта 1 ілмек тоқыдық, ортасында ауа ілмегін тоқыдық, екіншісі тоқыдық, одан кейін ауа ілмегі, солай тоқып шықтық қой. Әр бір ілмектен кейін ауа ілмегін іліп отырдық. Ал мына жерде осы тұрған ауа ілмек ілінген тесіктің барлығына біз 2 ілмектен, яғни накидпен 2 ілмектен тоқитын боламыз. Мына жерде бір тесікке біз 2 ілмек ілінді, яғни мынау 2 ілмек жаңағы бастаған кезде біз 2 ілмек ілдік, одан кейін накидпен 1 ілмек ілдік қой, мына жерге тоқыдық қой. Осы екеу болып саналады. Ары қарай ауа ілмегін міндетті түрде ұмытпаймыз. Накид, енді келесі тесікке 2 ілмек накидпен тоқимыз. 1, 2, ары қарай ауа ілмегін, накид, келесі
1 2. Бізде мынау шеңберіміз үлкею керек, сол үшін әр рядта бізде осылай қосып отыруымыз керек. Мына рядта біз біреуден тоқыдық, келесіде уже 2 ілмектен тоқып жатырмыз әр тесікке. Ауа ілмегін әр мынау 2 ілмектен кейін ұмытпаймыз. Накид келесі 1 2. Ауа ілмегі, яғни біз ары қарай дәл осылай мына тұрған тесіктің барлығына 2 ілмектен тоқимыз. Барлығына міне мынау сияқты 2 ілмек накидпен тоқып шығамыз. Арасына мынау ауа ілмегін тоқуды ұмытып кетпеңіздер. Соңына дейін өздеріңіз тоқыңыздар. Міне мен екінші рядты тоқып алдым. Мына екінші ряд, яғни 2 ілмек накидпен тоқыдым. Міндетті түрде соңғы ілмектен кейін де осылай бір ауа ілмегін тоқуды ұмытып кетпеңіздер. Ары қарай біз мынау кругты жабамыз. Яғни мына тұрған 2 ілмегіміздің ортасынан мына жіпті алып, мына жіптің ортасынан, ілмектің ортасынан өткіземіз. Біз енді үшінші рядты бастау үшін біз мына 2 ілмектің мына ортасындағы мына тұрған ілмекке әкелуіміз керек. Яғни мына жіпті мына жерге әкелу үшін біз мына үстінен былай қарайтын болсаңыздар, мына жерде бір ілмек көрініп тұр. Осы ілмектің ілмектен крючогымызды өткізіп, мына жіпті тартамыз да, мына тұрған жіптің ортасынан өткіземіз. Бізде былай кішкене жылжыды. Енді біз мына жерге әкелу үшін қайтадан крючокты осы тесікке кіргізіп, жіпті тартып аламыз. Қайтадан мына тұрған жіптің ортасынан өткіземіз. Сонда біз үшінші рядты мына жерден бастаймыз. Әр рядта сіздер осылай жіпті осы жерге алып келулеріңіз керек. Енді ары қарай біз үшінші рядымызды бастаймыз. Мына жерден көрсетейін сіздерге. Біз қазір мына тұрған темный көк жіпіміз, жасыл жіпті тоқып алдық, 2 рядты. Енді біз үшінші ряд мына тұрған ақ жіпті тоқитын боламыз. Ол үшін біз мына тоқыған қазір тоқыдық қой, 2 ряд накидпен 2 ілмек тоқыдық әр тесікке. 2 ілмек накидпен 1 ілмек ауа ілмегі, 2 ілмек накидпен 1 ілмек ауа ілмегі. Осылай біз барлығын осылай тоқып шыққан болатынбыз. Енді біз 2 емес бұл жолы дәл солай, бірақ 3 ілмек накидпен тоқимыз әр тесікке. Ортасында бір ауа ілмегін тоқуды ұмытпаймыз. Ары қарай мен көрсетейін. 1 2 ілмек тоқып аламыз. Накидпен осы жерге қайтадан 3 ілмек тоқимыз. Үшінші ілмек накидпен тоқыдым. 1 ілмек ауа ілмегін міндетті түрде ұмытпайсыздар келесі рядқа өту үшін. Енді біз 2 ілмектен кейін ауа ілмегін іліп алдық қой. Осы жерге тағы да накидпен 3 ілмек тоқимыз. 1 2 3. Бір ауа ілмегі. Дәл осылай келесі тесіктердің барлығына 2 ілмектің арасындағы осылардың барлығына 3 ілмектен тоқимыз және арасына бір ауа ілмегін тоқуды ұмытпаймыз. Ары қарай өздеріңіз тоқыңыздар. Мен қызым оянып жатыр, көріп келейін. Сіздер соңына дейін тоқып шығыңыздар. Мен үшінші рядымды тоқып қойдым. 3 ілмектен тоқыдым. Арасында бір ауа ілмегін тоқуды ұмытқан жоқпын. Сіздер де ұмытқан жоқсыздар деп ойлаймын. Ары қарай тоқимыз. Яғни біз мынау ақ жіпті тоқыдық, 3 ілмек накидпен тоқыдық, арасында бір ауа ілмегін тоқып отырдық. Енді келесі рядта біз мына тұрған ақ жіпті тоқитын боламыз. Яғни әр тоқылған арасындағы ауа ілмегіне, яғни тесікке 4 ілмек тоқимыз, бірақ бұл жерде 4 ілмектің арасы, яғни 2 ілмектен кейін міндетті түрде тағы да бір ауа ілмегін тоқимыз. Қазір көрсетеміз сіздерге. Ары қарай біз 4-ші рядымызды бастаймыз. 1 2. Мен яғни мына жерге келіп, сіздерде соңғы ілмекті рядты тоқып болғаннан кейін мына жерге әкеліп алған боларсыздар деп ойлаймын. Мен уже мына жерден аяқтадым 4-ші ілмекті, бірақ мұнда әкелдім. Сіздерде дәл солай істеңіздер. 2 ілмек тоқып аламыз. Кішкентай қызым менімен қосып сөйлесіп жатыр.
2 ілмек тоқимыз. Накид. Осы тесікке біз накидпен, мына 2 ілмек болып есептелінеді. Біз тағы да ортасына ауа ілмегін тоқимыз да, накидпен дәл осы тесіктің ішіне тағы да 2 ілмек тоқимыз. 1, 2. Ауа ілмегін міндетті түрде тоқисыздар. Ары қарай мына тесікке тоқимыз, яғни накид. 1, 2. 2 ілмекті тоқимыз. Арасында накид тоқып, қайтадан осы тесіктің ішіне 2 ілмек накидпен тоқимыз. Міне, біз мына тесікке 4 ілмек тоқыдық, бірақ 2 ілмектен кейін біз накидпен тоқыдық. Бір ауа ілмегін іліп алдық. Оның не үшін екенін қазір түсінетін боласыздар. Дәл осылай әр тесікке 4 ілмектен тоқисыздар, бірақ 2 ілмектен кейін ауа ілмегін тоқуды ұмытпайсыздар. Одан кейін тағы да бір ауа ілмегін тоқисыздар. Келесі тесікке дәл осылай накидпен 1, 2, бір ауа ілмегі, қайтадан осы тесікке 2 ілмек накидпен тоқисыздар. Міне, дәл осылай жалғастырасыздар. Арасында ауа ілмегін ұмытып кетпеңіздер. Дәл осылай соңына дейін тоқып шығыңыздар. Ары қарай сосын бірге тоқимыз. Сонымен мен мына рядымды тоқып болдым. Яғни әр тесікке 4 ілмек тоқыдым, бірақ 2 ілмектен кейін ауа ілмегін тоқыдым. Сіздер де дәл осылай істейтін болсаңыздар, сіздер дұрыс келе жатырсыздар, ары қарай тоқимыз. Яғни біз мына ақ жіпті тоқыдық, иә? Мына 4 ілмек тоқыдық, арасына бір ауа ілмегін тоқыдық 2 ілмектен кейін. Енді ары қарай біз мына сары жіпті тоқитын боламыз. Яғни біз мына тоқылған 4 ілмектің арасына тоқылған ауа ілмегіне де және мына тұрған ауа ілмектің арасына да, яғни әр тесікке біз 2 ілмектен накидпен тоқып шығамыз, арасына ауа ілмегін. Яғни біз мына екінші рядта қалай тоқыдық, дәл осыны тоқып қайталап шығамыз. Ары қарай дәл осылай қайталайтын боламыз. 2 ілмектен, қазір 2 ілмектен накидпен тоқимыз, арасына ауа ілмек, одан кейін 3 ілмек накидпен, арасына ауа ілмегі, ары қарай дәл осылай қайталана береді. Қазір мен бір көрсетіп жіберейін. 1, 2 накид, дәл осы тесікке екінші накидпен тоқыдым, ары қарай бір ауа ілмегін тоқимыз, накидпен, қайтадан келесі тесігімізге накидпен 2 ілмек тоқимыз. Мына жерге ауа ілмегін міндетті түрде ұмытпаймыз. Келесі мынау біз 4 ілмек ілген арасына ауа ілмегімен тоқыдық қой, осы жерге тоқимыз. 2 ілмек накидпен. Сосын ауа ілмегі ары қарай дәл осылай осы тұрған тесіктің барлығына 2 ілмектен тоқып шығамыз, арасына ауа ілмегін тоқуды ұмытпаймыз. Дәл осылай сіздер барлығын қайталайсыздар. Осы біткеннен кейін уже сіздер 2 емес, келесіде 3 ілмектен тоқисыздар. Яғни сіз артқа қайтасыз. Мына жерден бастап, екінші рядтан бастап, мына жерде қазір біз мына жерде 2 ілмектен тоқып жатырмыз, арасына ауа ілмек, одан кейін 3, одан кейін осы 4 қып, арасына ауа ілмегін тоқитын. Дәл осыны біз сіздерге қанша көлемде керек, дәл сондай көлемде қайталап отырып тоқисыздар. Яғни 1, 2, 3 ряд қайталана береді. Осы 3 рядты сіздер қайталап тоқи бересіздер. Мына 3 ряд бітет, қайтадан мынадан бастайсыздар. 1, 2, 3 ряд бітесіздер, қайтадан осы жерден бастайсыздар. 1, 2, 3. Дәл осылай сіздер көлемін үлкейтесіздер. Яғни сіздерге қандай, мынандай кішкентай қылып тоқисыздар ма чайниктің астына, или ет табақтың астына мынандай үлкен тоқисыздар ма, оны өздеріңіз қарайсыздар. Ары қарай өздеріңіз тоқыңыздар. Енді естіп жатсыз, жанымда кішкентай қызым жатыр. Қазір жылап кетуі мүмкін. Пока тыныш жатқан кезде видеомды сіздермен аяқтап қоштасып алайын. Ары қарай мен мынаны сіздерге скриншот жасап алсаңыздар болады. Осыған қарап ары қарай тоқсаңыздар болады. Ал шетін кез келген узормен тоқсаңыздар да, просто осылай қалдырсаңыздар да болады. Сонымен видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Алда әлі
көптеген видео сабақтар салатын боламын. Сондықтан менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. Колокольчикті де басып қойыңыз, себебі мен видео салған кезде сіз менің видеомды жіберіп алмас үшін. Сонымен сіздерге рахмет. Тоқып көріңіздер, өте оңай тоқылады және өте әдемі дүние. Үйге келген қонақтың қолына ұстатып жіберуге де жақсы нәрсе деп ойлаймын. Алда мерекелер келе жатыр, сондықтан да тоқып үйреніп алсаңыздар болады. Сау болыңыздар. Мен сіздермен қоштаспаймын. Келесі видеода кездескенше.